Кеш жарық, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Саламат Омаш, бүгін көретіндеріңіз. Қазақстан мен Қырғызстан президенттері бірлескен мәлімдеме жасады. Шекарадағы мәселені шешетін Қордай Ақжол бекетін жаңғырту жұмыстары жалғасатын болды. Қазақстанда қашықтан оқыту басталғалы балалар арасындағы суицид 25%-ға қысқарған, бірақ халықаралық зерттеулер көңіл көншітпейді. Өз-өзіне қол жұмсау бойынша еліміз әлемде алғашқы ондықта тұр. Бұдан бұлай азық-түлік бағасының қымбаттауына жол берген шенеуніктер жазаланады. Жыл басынан бері әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасы 2,5%-ға қымбаттап кеткен. Елімізде газ баллондарының жарылуы жиілеп барады. Жыл басынан бері бұндай 28 оқиға тіркелген. Ал дабыл қондырғыларына жұрт салғырттық танытып отыр, дейді мамандар. Қордай бекетін жаңғырту жұмыстары жалғасатын болды. Қазақстан бұл нысанды жақын арада ашуға дайын. Бұл туралы Қазақ-Қырғыз президенттерінің келіссөзі кезінде белгілі болды. Екі ел басшылары шағын кейін кеңейтілген құрамда кездесу өткізіп, екі жақты стратегиялық серіктестіктің ауқымды мәселелерін талқылады. Бұдан кейін екі ел президенттері бірлескен мәлімдеме жасады. Қырғыз президенті ұшақтан түсіп, құшаққа енді. Садыр Жапаровтың Қазақстанға бұл алғашқы мемлекеттік сапар. Ақорда, құрмет қарауылы, бауырлас елдердің әнұраны, бәрі сән салтанатпен. Қазақ пен қырғыз ежелден ауыл аралас, қойы қоралас, одақтастықтан бұрын бауырлас ретінде жақын. Біздің алдымызда тұрған міндетіміз осы дәстүрді жалғастыру, нығайту, сондықтан бүгінгі келіссөздер өте маңызды болады деп мен ойлаймын. Қазақтың ұлы ақын жазушысы Жуан Молдағалиев ағамыз 4 сап өрменен айтып кеткен: мен қазақпын, қырғыз ол туысқаным, бірге тартқан тарланның құйысқаным, анамызда қаракөз бір қыз балким бөліп берген егізге туысманым. Шағын құрамдағы кеңес кеңейтілген форматта жалғасты. Тараптар өзара ақпалдастықтың кез келген бағытын жедел әрі байыппен қарастыруға мүдделі. Саяси, сауда экономикалық, энергетикалық, мәдени гуманитарлық салаларда бірлесе атқаратын шаруа көп. Екі ел арасындағы ынтымақтастыққа бұдан былай тың серпін берілуі тиіс. Бұл сапардың мақсаты да осы. Қырғыз ағайындарымызды қолдауға және жан жақты қолғабыс көрсетуге әрдайым дайын екенімізді атап өткім келеді. Біз бағзы заманнан тату көршіміз, салты мен тарихы, достығы мен ынтымағы жарасқан бауырлас елдеріміз. Індет-дендеп әлемнің дегбірін қашырғанда Қазақстан бауырлас елге қол үшін созды. Садыр Жапаров қиын кезде қолдау танытқан қазақ еліне алғыс айтты. Қасым Жомарт Кемелұлымен екі жақты ынтымақтастық пен өңірлік және халықаралық ұйымдар аясындағы елдеріміздің өзара іс-қимылының бірқатар маңызды мәселелерін қозғадық. Екі ел арасында ешқандай саяси қайшылық жоқ екенін мәлімдеймін. Тараптар бірқатар жобаларды бірлесе атқаруға уағдаласты. Алдымен іскерлік байланыстарды жан жақты кеңейту керек. Инвестициялық ықпалдастықты дамыту, екі елдің көлік транзиттік әлеуетін бірлесе пайдалану, цифрландыру саласын жандандыру міндеттері тұр. Келіссөздер қорытындысы бойынша бірқатар құжаттарға қол қойылды. Бұдан соң Қазақстан мен Қырғызстан президенттері бірлескен мәлімдеме жасады. Қос тараптың саяси, экономикалық, гуманитарлық және әскери техникалық салалардағы мүддесі ұқсас. Осы уақытқа дейін екі ел арасында 180-ге жуық құжат бекіді. Ең алдымен коронавирусқа қарсы бірлескен жұмыстарды жалғастыру қажеттігіне назар аудардық. Қазақстан пандемия кезінде қырғыз халқына кезекті көмек ретінде медициналық құралдар мен дәрі-дәрмектер жолдауға дайын екенін растап отыр. Біз мұндай көмекті жалғастырамыз және басқа арналарға таратамыз. Сонымен қатар Қырғызстанның қарулы күштеріне әскери техникалық көмек көрсететін болдық. Қазақстан соңғы 15 жылда қырғыз еліне 1 миллиард доллардан астам қаржы құйды. Жаңа жұмыс орындарын ашып, өндіріс пен қаржы нарығын дамытуға ерекше көңіл бөлуде. Осы орайда өзара инвестицияларды қолдау мен қорғау келісімі жасалды. Бұдан басқа Қасым Жомарт Тоқаев сауда кедергілерін азайту, екі елдің кеден және салық органдары арасындағы өзара іс-қимылды нығайту, олардың жұмысына цифрлық технология енгізуге келіскенін жеткізді. Тағы бір маңызды міндет азаматтардың барыс келісі мен алыс-берісін жақсарту. Осы ретте шекара бекеттерінің өткізу мүмкіндігін арттыру үшін шаралар қабылдануда. Мысалы, ең ірі Қордай Ақжол бекетін жаңғырту жұмыстары соның айқын көрінісі. Енді жұрттың шекарадан қиналмай өтуіне жағдай жасалмақ. Бекеттің жабдықтары жаңартылды. 8 жолақты автожол салдық. Бұл жұмыс өз жалғасын табады. Қазақстан бұл нысанды жақын арада ашуға дайын. Келісім бойынша
қырғыз тарапы да тиісті жұмысты тез арада аяқтайтын болды. Өзара байланысты нығайту үшін іргелес жатқан аймақтардың ынтымақтастық аясында кеңейту керек. Бұл жөнінде де келісім жасалды. Енді өңіраралық ынтымақтастықтың бірінші форумын тез арада өткізу қажет. Сондай-ақ шекара маңында тауарды рәсімдеп өңдейтін сауда-логистикалық орталық құру көзделген. Тағы бір өзекті мәселе су энергетика саласындағы ықпалдастық. Бүгінде Шу және Талас өзендерінің аңғары бойынша ықпалдастығымыз көптеген елге үлгі болып отыр. Мемлекетаралық су шаруашылығы нысандарын пайдалану жөніндегі бірлескен комиссиямыз бар. Қазақстан бұл нысандарды жөндеу және пайдалану жұмыстарына жыл сайын қаржылай көмек көрсетіп отыр. Соңғы 10 жылда осы мақсатқа 1 миллиард теңгеден астам қаражат бөлдік. Біз аталған мәселе бойынша жұмысты екжақты форматта, сондай-ақ өңірдегі басқа да әріптестерімізбен жалғастырамыз. Мемлекет басшысы мәдени гуманитарлық ынтымақтастықтың перспективаларына да тоқталды. Ол абай айтқандай, еш қазақ қырғыз бен қазақтың бір тұқымдас екеніне таласпайды. Қос халықтың рухани туыстығын дәлелдейтін мысалдар жеткілікті. Бұл байланыстар Әуезов пен Айтматов, Жамбыл мен Тоқтағұл, Кенен мен Оспанқұл сияқты алып тұлғаларымыздың тұсында нығая түсті. Қазақтың әйгілі ақыны Мағжан Жұмабаев қырғыз таудың тарпаңы, қазақ қырдың құланы деп жырлаған. Мұның бәрі біздің арғы тегіміздің бір екенін аңғартады, деді президент келіссөз кезінде. Міне, осы туыстықтың белгісі ретінде келешекте Бішкекте Абайға, Елордада Манас пен Шыңғыс Айтматовқа арналған ескерткіштер бой көтеретін болды. Асима Нұрбайқызы, президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Бүгін сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев та Қырғызстанның жаңадан сайланған президентін қабылдады. Елбасы мен Садыр Жапаров Назарбаев орталығындағы экспозицияларды тамашалады. Кездесуде тұңғыш президент Садыр Жапаровты жаңа қызметімен құттықтап, екі ел арасындағы бауырмалдық пен татулық қарым-қатынастың жоғары деңгейде екенін атап өтті. Бүгінгі кездесуден соң экономикалық байланысты да нығайту керегін айтты. Садыр Жапаров өз кезегінде екі мемлекеттің достығына қосқан үлесі үшін Нұрсұлтан Назарбаевқа алғысын білдірді. Қазақстанға келгеніңіз құтты болсын. Сайландыңыз. Қырғыз халқы сенім көрсетті. Туған қырғыз халқының болашағы үшін еңбегін табыстау үшін, денсаулығын мықтау үшін. Екі елдің арасындағы қарым-қатынас жөнінде көп шаруалар істелді. Талай келісімдерге қол қойылды. Стратегическое партнерство деген, союзничество деген, соның бәрін жандандыру керекті. Қолдан келген бәрін біз істейміз әр уақытта. Рахмет, ардақты Нұрсұлтан аға. Мен сізбенен көрісіп отырғаныма бүгін қуаныштымын. Қазақ мен Қырғыздың ортасындағы мемлекеттердің біргелесіп іште өсін. Аның ішінде осы біздегі Қырғызстанға қиыншылық мезгіл түсіп қалғанда сіздің жардамдарыңыздың барлығын қырғыз елі ұмытқан жоқ. Қазақ қырғыз бір туған болып, мұндан ар мәмілені шыңдауға біз дайым даярбыз. Садыр Жапаров премьер-министр Асқар Маминмен де кездесті. Олар қос елдің үкіметаралық байланысын арттыру жолдарын, бүгін қол жеткізілген келісімдердің іске асырылу тетіктерін талқылады. Сондай-ақ мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин де қырғыз президентімен кездесті. Бүгінгі келісімдер жүзеге аса бастаған уақыттан бастап, бауырлас қос елдің байланысы бұрынғыдан да биік белестерде көрінетініне сенімдімін, деді палата төрағасы. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, президент Қасым-Жомарт Тоқаев көршілес мемлекеттердің стратегиялық серіктестігін үнемі дамытып отыруға барынша күш салып келеді. Бұл бұған дейінгі байланысты одан әрі баянды ететіне бек сенімдімін, деді Нұрлан Нығматулин. Екі елдің экономикалық қарым-қатынасы нығая түседі. Қырғыз президентінің мемлекеттік сапарына орай бүгін екі ел басшыларының жүргізген жемісті келіссөздеріне қатысты сарапшылар пайымы осындай. Қазақстан үшін де Қырғызстан үшін де маңызды. Себебі екі мемлекеттің өзара мүдделі мәселелер бар, ол бірінші кезекте енді саяси мәселелерді жоқ деп айтуға болады. Ал сауда экономикалық мәселелерде, мысалы, өзара сауданың мөлшерін көтеру арқылы, яғни бір-бірімізге инвестиция тарту арқылы, бірлескен кәсіпорындар ашу арқылы, яғни осы экономикамыздың жаңа бағыттарын іздестіру арқылы, яғни екі мемлекетке де тиімді. Өзгеде жаңалықтар. Азық түлік бағасының қымбаттауына жол берген шенеуніктер жазалансын. Үкімет отырысында сауда және интеграция министрі Бақыт Сұлтанов осындай ұсыныс айтты. Қостанай, Маңғыстау және Жамбыл облыстарында әлеуметтік маңызы бар азық түлік бағасы соңғы кездер тіптен шарықтап кеткен. Билікке бағынбай тұрған баға жайлы Ғабит Бөкенбай баяндайды. Ақтөбеде азық түлік бағасы аспандап тұр. Қант құны бір жылда 60% өскен. Ал қара құмық 40, сұйық май 30, жұмыртқа 17% дейін қымбаттады. Тұрақтандыру қорларында көкөніс жеткілікті болса да бағада тұрақ жоқ. Шарықтап кеткен азық түлік бағасын шектеу үшін үкімет шұғыл шара қолданса, дейді тұрғын.
Шегерді мен бұрында 170 тенге алдым жазда. Енді 265, 100 тенге қосты. 100 тенге үстіне қосып тұр шегер. Ал сұйық маймен 870 тенге алдым, 1300 деп тұр уже. Жалпы жыл басынан бері әлеметтік маңызы бар азық-түлік бағасы 2,4%-ға қымбаттаған. Ресми дерек осылай дейді. Көбіне сырттан келетін өнім және көкөністер қыста қымбаттап кетеді. Оның үстіне өңірлерде тұрақтандыру қорлар жетіспейді. Министр бағаны бағындырудың тың тәсілі ретінде жаза қолдану ұсынды. Шаралардың нақты нәтижелері болмаған жағдайда біз әкімдердің жетекшілік ететін орынбасарларын жауапкершілікке тарту туралы мәселеге бастамашы боламыз. Дархан Дала қазақты ғана емес, халықаралық қоғамдастықты асырауға әлеуетті. Тек оны тиімді игер алмай келеміз. Осыны меңзеген Асқар Мамин ауыл шаруашылығы министріне бірқатар тапсырма берді. Ол үшін алдағы 5 жылда 4 триллион теңге бөлінбек. Баға жазаға бағына ма? Оны уақыт көрсетеді. Бір анығы, Бақыт Сұлтанов аспандаған азық-түлік бағасын ауыздықтайтын жалғыз жол жаза деп ұқты. Сондықтан бұл ұсыныс атқарушы билік өкілдеріне алтын сырға болуы тиіс. Ғабит Бөкенбай, Жақсыбек Кемал, ұлттық арна. Ауылдағы ағайынның тұрмысын түзеу үшін алдағы 5 жылда 250 миллиард теңге шағын несие берілер. Үкімет отырысында осы ақпарат жария болды. Агроөнеркәсіптік кешенді дамыту, оның ішінде ішкі нарықты отандық азық-түлікпен қамту үкіметтің стратегиялық міндеті. Бүгін премьер-министр Асқар Мамин үкімет мүшелерінің алдында осындай міндет қойды. Оның ойынша, Қазақстанның агродержаваға айналуына толық мүмкіндігі бар. Елімізде былтыр ауыл шаруашылығы өнімінің көлемі 5,6%-ға артып, 6,3 триллион теңгеге жетті. Бұл Еуразиялық экономикалық одақ елдері арасындағы ең ірі көрсеткіш. Ауылда микрокредит беру жалғасатын болады. Өткен жылдың өзінде бұл мақсаттарға 43 миллиард теңге бағытталды. Бұл 11 мыңнан астам микрокредит беруге мүмкіндік берді. Оның 60%-ын стартап жобалар құрайды. Бағдарламаны іске асыру ауылда 11 мың тұрақты жұмыс орнын құруға мүмкіндік берді. Квазимемлекеттік сатып алулар енді жаңа тәсілмен жүргізіледі. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен әзірленген заң жобасы мәжілістің қарауында. Қазір мемлекеттік сатып алулардың таза әрі жылдам жүруін қамтамасыз ету мақсатында депутаттар квазимемлекеттік сектор және бизнес өкілдерімен түрлі ұсыныстарды талқылап жатыр. Оңғар Алпысбайұлы толықтырып айтсын. Самұрық қазынаның мемлекеттік сатып алу жүйесін депутаттарға басқарма төрағасы Ахметжан Есімов таныстырды. Оның айтуынша, жаңа жүйе дағдарыс уақытында да өзінің тиімділігін көрсеткен. Бастысы, бағаны көтеретін арадағы делдалдардан құтылуға бағытталған. Тапсырыс беруші өндірушімен тікелей жұмыс істейді. 2020 жылы мемлекеттік сатып алу арқылы алынған тауарлардың 83%-ы қазақстандық өнім, 2019 жылы 45% ғана болған. Ал осы 2 айдың ішінде алынған тауарлардың 90%-ы қазақстандық өндірушілерден алынып отыр. Ұлттық қормен офтай келісім негізінде жұмыс істеген кәсіпкерлер тапсырыс беру бизнес өкілдері үшін де тиімді екенін айтып отыр. Ең алдымен тұрақты жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Екіншіден тапсырыс құнының 30% бірден төленеді. Бұл біз үшін үлкен қолдау. Жұмысымызды алдын ала жоспарлауға мүмкіндік алып отырмыз. 2018 жылдан бері квазимемлекеттік сектор 37 қазақстандық өндірушімен құны 250 миллиард теңгенің келісімін жасаған. Мұндай ірі тапсырыстар отандық кәсіпкерлер үшін үлкен қолдау. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстан халқына өз жолдауында айтқандай, квазимемлекеттік сатып алу саласындағы ашық және тиімді процестер көптеген экономикалық сұрақтарды шешуге мүмкіндік береді. Біріншіден, отандық өндірісті және өнімдерімізді қолдауға жол ашады. Екіншіден, бұл шағын және орта бизнеске көмек болады. Осының барлығы жұмыс орындарын сақтап, әлеуметтік жағдайды да одан әрі дамытуға ықпал етеді. Заң жобасы бойынша сатып алулар толықтай электронды тәсілмен жүргізіледі. Ал сыбайластықты болдырмау үшін кез келген кәсіпкер конкурс қорытындысына қатысты арыз шағым түсіре алады. Оңғар Алпысбайұлы, Аршын Ахмет, Қазақстан ұлттық арнасы. Павлодарда Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы филиалының басшысы ұсталды. Күдікті өзіне бағынышты қызметкерлерге мәжбүрлі түрде ақша жинатқан. Ал көнбегендерін жұмыстан шығарам деп қорқытқан. Жалғыз емес, осы әрекет арқылы орынбасары да жемсауын толтырыпты. Қазір екеуі де қамауда. Олардың басқа да заңсыз әрекеттерге жол беру мүмкін деген деректер тексеріліп жатыр.
установлено, что он со своим заместителем. Ол өзінің орынбасарымен бірге қарамағындағы 100-ден астам қызметкерлерден 4 жыл бойы 8-10 мың тенге аралығында ақша жинап отырған. Әр ай сайын тергеу жүріп жатқандықтан басқа ақпараттарды жария қылуға болмайды. Арыста оқ дәрілердің қалдықтарын жою жұмыстары қайта жалғасты. Қыста жердің қатуына байланысты саперлердің қызмет тоқтаған еді. Ал кеше инженерлік саперлік топ қайтадан іске кірісті. Олар арнайы техника және қажетті құралдармен жарақталған. Ал шаруашылық жұмыстарының жандануына байланысты егіс алқаптары мен жайылымдар маңында тексеріліп жатыр. Табылған заттар мен оның бөлшектері арнайы орынға жиналып, сол жерде жойылады. Оқ дәрілерді жою кезінде барлық қауіпсіздік талаптары сақталып, тұрғындарға алдын ала ескертіледі. Әлеуметтік желіге салып, ескертіп отырады, алдын ала хабардар болып, соған дайым отырамыз, қорқпауға, әскери қызметшілерге рахметімізді айтамыз. Алдағы уақытта да біздің қауіпсіздігіміз үшін қызмет атқара берсін. Павлодар облысында құтырма ауруы таралып жатыр. Әзірге екі дерек расталды. Бірі Железинка ауданында, онда індетке ірі қара шалдыққан. 5000-ға жуық малы бар шаруашылық қазір тұтастай карантинге жабылды. Ал Тереңкөл ауданының орталығында бірнеше көшеге шектеу енгізілді. Тұрғындардың бұрынғыдай емін-еркін жүріп тұруына болмайды. Қорадағы малды сыртқа шығаруға да тыйым салынды. Бұнда байлаулы тұрған иттен ауру анықталған. Иттің иесі айту бойынша, ол ауласында қарсақтың өлігін тауып алған. Кезінде қарсақ келіп, итпен төбелескен, сол неден жыққан, қарсақтан жыққан. Қазір сол көшелерге шектеу қойылды, мал сол аулалардан шығаруға болмайды. Полиция мен мұғалімдерге де кезек келді. Еліміздің бірқатар өңірлерінде қос мамандықтың иелеріне коронавирус инфекциясына қарсы вакцина салынып жатыр. Ақмола облысында бүгінгі таңда 40 адамға екпе жасалған. Полиция сапында қызмет ететін Данияр Аманжолып күнделікті жұмысында көп адамдармен байланыста болады. Сондықтан өз еркімен екпе жасатуды жөн көріпті. Қазір Ақмола облысы бойынша 4 полиция қызметкері коронавирус инфекциясын жұқтырып ем қабылдауда. Ал барлығы 380-ден астам қызметкер ауырып шыққан. Жаңа мен вакцина алып шықтым. Өзімді жақсы сезініп тұрмын. Қандай да бір кері әсерлері болған жоқ менің денсаулығыма. Халықпен көп қызмет жасағаннан кейін вакцина алу дұрыс деп есептеймін өзім. Ақмола облысына әзірге 80 доза ғана әкелінген, ал Қостанай өңіріне 4500 доза вакцина жеткізілді. Бүгін вирусқа қарсы екпе полицейлер мен педагогтарға салынып жатыр. Олардың қатарында облыстық білім басқармасының басшысы да бар. Павлодар облысында да ұстаздар қауымы вирусқа қарсы егіле бастады. Өңірде 10 мыңнан аса педагог бар. Әзірге 4 мыңнан астам доза жеткізілген. Вакцина қабылдауға 2 мыңға тарта ұстаз ерікті түрде өтініш беріпті. Әлсіз сезіну сияқты мәселелерді мен өз бойымнан байқап отқан жоқпын. Керісінше қуанып отырмын. Осы вакцинация арқылы осы бір індеттен құтылып бәріміз қалыпты жағдайға. Қалыпты өмірге тез-тез өтсек екен. Ал Ақтауда бүгін 11 ұстазға екпе салынды. Коронавирусқа қарсы вакцинациялау облыс бойынша 23 егу бөлмесінде жүргізіліп жатыр. Дәуренбек Әбдібек, Қыдырәлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы аймақтағы тілшілер көмегімен. Елімізде кешеден бастап 5-ші сыныпқа дейінгі халықаралық мектептердің 7-ші сыныпқа дейінгі оқушылары аралас оқыту форматына көшті. Осылайша жүздеген оқушы былтырдан бері мектеп табалдырығын алғаш рет аттап отыр. Алматы мектептерінің бірінде жоғары сынып оқушылары бастауыш сынып балаларын қошаметпен күтіп алуда. Бүгін білім және ғылым вице-министрі Шолпан Қаринова оқушылардың 47% штаттық режимде, ал 53% қашықтан білім алатынын мәлімдеді. Сондай-ақ биылғы оқу жылында мектеп формасын сатып алудың қажеті жоқ. Бастысы таза, ыңғайлы киім кию керек. Оқушы ауырып қалса, яки науқас адаммен байланыста болса, ата-анасының өтінішімен қайтадан онлайн форматқа көшеді. Сондықтан білім ошақтарында санитарлық талаптар мен жеке бас гигиенасы қатаң сақталуы тиіс. Ал қашықтан оқу форматында қалып отырған 6 мен 10-ші сынып оқушылары арасында үлгерімі төмендеп кеткендері болса, 15 балаға дейін қосымша сабақтар өткізу қарастырылған. Өңірдегі санитарлық эпидемиологиялық жағдайларға байланысты штаттық немесе қашықтан оқытатын пәндерді әр білім мекемесі өздігінше дербес анықтауға құқылы. Сонымен қатар білім және ғылым министрлігі негізгі пәндерді оқушылардың мектепке келуімен штаттық режимге оқытып, және де көркем еңбек және музыка пәндерін қашықтық форматта, асинхронды форматта жалғастыруды ұсынып отыр.
Бірқатар облыстарда эпидемиологиялық жағдайдың жақсаруына байланысты кей санитарлық шектеулер алынып жатыр. Мәселен, Ақтөбе облысында мектептерде 1-5 сыныптарда 25 балаға дейін сабаққа қатысалады. Ал Қарағанды облысында кешеден бері мектептер 300 оқушыға дейін әр сыныпта 15 баладан дәстүрлі форматта оқытып жатыр. Бұдан бөлек цирк, бильярд клубтары, балалар ойын сауық орындарына келушілер санын 30%-ан асырмай жұмыс істеуге болады. Қоғамдық тамақтану орындарына да осы тәртіппен 50 адамнан асырмай қызмет көрсетуге рұқсат етілді. Қызылорда облысында 50 адамнан асырмай спорттық шараларымен ас беруге рұқсат берілді. Бильярд клубтары мен балалар ойын сауық орталықтары өз жұмысын жандандырды. Ал мектептердің басым бөлігі дәстүрлі форматқа көшті. Елордадағы 39 кәсіпкерлік нысан ашық мобильді қосымшасы бойынша жұмыс істейді. Енді Қостанайдағы караоке барлардың иелері де осы жобаға қатысуға ниетті. Себебі ойын сауық орталық басшылары бұл бизнесті жүргізудің жалғыз тәсілі деп санайды. Естеріңізге салсақ, ашық бағдарламасының негізінде бизнес иелері QR-кодты пайдаланып, ПТР ортақ базасымен интеграциялау арқылы келушінің мәртебесін анықтайды. Яғни коронавирус тасымалдаушы ма, жоқ па деген сауалды нақтылауға мүмкіндік береді. Енді елдегі эпидахуалға тоқталсақ, еліміздің 5 өңірі әлі сары аймақта тұр. Олар Ақмола, Батыс Қазақстан, Қостанай, Павлодар облыстары мен Нұр-Сұлтан қаласы. Ал кеше ел бойынша тағы 658 адамның коронавирус жұқтырғаны расталды. 13 адамнан коронавирус пневмониясы анықталып, 3 науқас қайтыс болған. Жалпы пандемия басталғалы 214 мыңнан аса адам ковид жұқтырған. Дәрігерлердің мәртебесін арттырып, олардың құқығы мен мүддесін қорғайтын жоба әзірленді. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Алексей Цой өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында жариялады. Министр күні кеше Талғар аудандық орталық ауруханасында соққыға жығылған хирургтың жағдайын айтты. Сондай-ақ даулы мәселелерді өркениетті қоғамды күш қолдану арқылы шешуге жол берілмейтінін атап өтті. Медицина қызметкерін ұру бұл ерекше назар аударатын жағдай. Бұл оқиға бізді алаңдатып отыр. Зардап шеккен дәрігер қазір медициналық көмек алуда. Ақ халаттылар күн сайын адамдарға көмек көрсетуге дайын. Бірақ осындай әрекеттер олардың еңбегін бағаламайтынымызды көрсетеді. Біз бұған түбегейлі қарсымыз. Еске салайық, Талғар ауруханасының қабылдау бөлімінде науқастың туыстары хирургты соққыға жыққан еді. Оқиғадан кейін кезекші маман ауруханаға жатқызылды. Дәрігердің миы шайқалған, қазір оның жағдайы жақсы, ауруханада ем қабылдап жатыр. Алматыда полиция қызметкері құрылыс аяқталмаған көп қабатты үйдің төбесінен құлап кетті. Куәгерлердің айтуынша, тәртіп сақшысы шақырту бойынша келіп, қараусыз қалған нысанда ойнап жүрген жасөспірімдерді қауіпсіз аймаққа шығармақшы болған. Алайда оқыс жағдай болып, төменгі қабатқа құлап кеткен. Ауыр жарақат алған полицей қалалық шұғыл көмек көрсету ауруханасына жеткізіліп, оған операция жасалған. Науқастың жағдайы әлі де ауыр дейді дәрігерлер. Балалар зардап шекпеген. Олардың ата-анасына міндеттерін дұрыс орындамаған үшін хаттама толтырылған. Ал жергілікті тұрғындар қараусыз қалған дәл осы нысанда оқыс жағдай бірнеше рет болған. Оған айтып, әкімдіктен жедел шара қолдануды сұрады. Балалардың бәрі жүреді. Қаншама айқалаймыз, терезеден айқалай, қайтыңдар, бейтіндер, суретке түсіреміз. Жоғарыда тұрғандар айқалайды. Оның ешқандай реагировать етпейді балалар. Бұны бір жаны шығарсын, қолға алатындай жағдай жасап, адамның жан түршігетін нәрсе. Бұны бұлай қалдыру мүмкін емес. Оқушылардың 12%-дан астамы өз ортасынан жәбір көреді, ал оның салдары суицидке әкеп соғады. Тіпті футбол ойнай алмаған үшін сыныптастарынан келеме жестіген жасөспірім өзіне қол жұмсаған. Қатарластарының қағытпасынан басқа балалардың өмірден түңілуіне итермелейтін тағы бір тетік бар. Ал жалпы қашықтан оқуға көшкелі елімізде өз өмірін құю дерегі төмендеген. Суицид көлік апатынан кейін тұрған опат. Әсіресе өз өміріне балта шабу балалар арасында көп. Бірақ былтыр 25%-ға кеміді. Соның өзінде 143 дерек тіркелді. Бұл 2019 жылмен салыстырғанда 36 жағдайға аз. Бұған қашықтан оқу мен ата-аналардың қасында көбірек болуы септігін тигізген. Өйткені күйзеліске түсуге негізінен мектептердегі әлімжеттік пен кемсіту түрткі. Оқушылардың 12%-дан астамы жәбірлеуге ұшырайды. Қысым қатарластары тарапынан ғана емес, тағы басқа қыспақ бар. Жәбірлеудің жалғасы ретінде кибербуллингтің орын алу қаупі аса жоғары. Яғни баланың психикасына, оның жеке басына байланысты кемсітетін іс-әрекеттерді әлеуметтік желілер, WhatsApp мессенджерлер, жеке SMS хаттамалар арқылы көпшілікке тарату. Сондай-ақ бұл түсінік бойынша ешқандай да бір әкімшілік немесе қылмыстық іс-әрекеттерді енгізу жоспарланып отырған жоқ. Яғни түсіндірме жұмыстарын профилактикалық бағытта
кінәлілерді анықтау қарастырылмаған бірденен кесіп айтамыз. Сұрықсыз құбылыс жиі қайталанады. Себебі мектептерде бірізділік жоқ. Жұмыс әр алуан деп сынады депутат. Мектеп психологтарын біз дайындап жатырмыз қазір. Дайындап, осыған бір жиналыс өткіздік. Яғни жергілікті атқарушы органдар қазір осы жұмысты әрі қарай жалғастырады. Қандай әлеуметтік немесе экономикалық қандай сұрақтар туындап жатыр. Немесе ол балаға мысалға келгенде, яғни ішіндегі қандай отбасылық бір жағдай болып отқан шығар. Әртүрлі тесттер өткізеді. Жалпы балалар суицидінің 80%-ында себебін анықтау мүмкін емес. Мектеп тұрмақ, үйде отырып өзіне қол салған жеткіншектер бар. Жыл кіргелі 4 дерек тіркелді. Жамандықтың алдын алуға болады. Бала 10 жасқа дейін ата-анасына қарап, сосын ортасына еліктеп өседі. Осы кезде қалт жібермей, өзара қарым-қатынасты түзеу керек дейді психолог. Әрбір сөзіңіз, сіздің әрбір көз қарасыңыз баланың психикасына үлкен әсер етеді. Көбелектің қанатынан да нәзік материя. Сондықтан әсіресе жасөспірім кезеңінде балаға басқаша, яғни жаңаша көз қарас қалыптастыру қажет. Қашықтан оқыту бір пәледен тыйса, басқа проблемаға тап қылған. Онлайнда отырған балалар арасында әлеуметтік байланыс азайды. Ал мұндай қатынас олардың жасында маңызды фактор. Бұрын іштегі аптығын қатарластар арасында басса, қазір соны шығара алмайды. Сарапшылар енді соның салдарын ойлап бас қатырып отыр. Нысаналы ғыл, Бақтияр Омар, ұлттық арна. Атырауда кешелі бері газ тапшы. Газ құю станцияларында ұзын сонар кезек. Қазір қалада бір ғана бекет жұмыс істеп тұр. Оның өзінде баға қымбаттап кеткен. 50 теңгеге саудаланған автогаздың құны 60-65 теңге. Атырау мұнай өңдеу зауытындағы жоспарлы жұмыстардан кейін тапшылық пайда болды дейді жауаптылар. Қалай енді газбен основной машиналардың көбі газбен жүреді, сондықтан мынау халыққа өте қиындау енді. Энергетика министрлігімен бірлесіп жұмыс топ құрылған және басқа зауыттардан баллан шығаруға және жеткізуге 3 күннен кейін басқа зауыттардан келетін шарт қойғаннан кейін толығымен қамтуға жағдай бар. Әлемде алтынның бағасы қымбаттады, ал мұнай құны қайта арзандап жатыр. Экономика жаңалықтарында әріптесім Ақерке Бектас толығырақ тарқатады. Кеш жарық. Қайырлы кеш, саламат. Алтын унциясы 1750 доллардан асты, ал мұнай бағасы ОПЕК плюс отырысы қарсаңында 5%-ға дейін арзандап кетті. Қазақстан биржаға әлемдік криптовалюта айналымының 1%-ын аударады. Министр Бағдат Мусиннің айтуынша, еліміз жаһандық криптоиндустрияға қатысқанымен, ол біздегі сауда айналымына енбейді. Қазақстанда қазір майнингпен айналысатын 17 компания ай сайын құны 18-28 миллион долларды құрайтын криптовалюта шығарады. Айта кетейік, майнинг дегеніміз биткоинді шығару процесі, криптовалютаны алудың тәсілі. Қазір елде деректерді өңдейтін 6 майнинг орталығының құрылысы жүріп жатыр. Дополнительные налоговые сборы. Елде криптовалюта жасау біздің биржадағы айналымда жүзеге асады. Сондықтан бұдан ел бюджетіне салық түседі. Әрбір транзакция үшін міндетті төлем жасалады. Әлемдік нарықта алтынның бағасы қымбаттады. Бағалы металдың фьючерстері 23 долларға көтеріліп, унциясы 1750 доллардан асты. Әлемдік сарапшылар бұған ақш экономикасын қолдауға қатысты шаралар себеп болғанын айтады. Ал Қазақстанда алтынның грамы 23470 теңгеден саудаланып жатыр. Дүйсенбіге қарағанда баға 194 теңгеге арзандаған. Өткен аптада құны 65 доллардан асқан мұнайдың бағасы қайта арзандап жатыр. Brent баррелі 62, WTI 59 доллар шамасында. Ұлттық банк мәліметінше қаралтынның 5%-ке дейін төмендеуіне ОПЕК плюс отырысына қатысты алаңдаушылықтың артуы себеп болып отыр. Сарапшылар бұл жолы шикізат өндірісі күніне 0,15 миллион баррелге ұлғаяды деп болжайды. Мұнай арзандаған уақытта ұлттық валюта шамамен 3 теңгеге әлсіреді. 1 доллар 420 теңгеден асты. Мамандар бұған әлемдік нарықта ақшақшасының нығаюы мен елдегі салық төлемдері уақытының аяқталуы себеп дейді. Бүгінгі экономика жаңалықтары осындай. Саламат. Рахмет, Ақерке. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде өрт оқиғалары мен газ баллондарының жарылуы жиілеп барады. Салдары жан түршігерлік. Мәселен, өткен жылы тілсіз жаудан 389 адам көз жұмған. Жыл басталмай жатып, тұрғын үйлерде 28 газ баллоны жарылып, 4 адам қайтыс болды. Тиісті ведомство өкілдері болса, тұрғындар қарапайым қауіпсіздік шараларын сақтауда салғырттық танытып отыр дейді. Дарын Сағитов тарқатады. Людмила Чудеса көмір қышқыл газын анықтайтын дабыл құрылғысын үйіне 2 жыл бұрын орнатқан. Қазір пайдасын көріп отыр. Еш алаңсыз пеш жағып, үй шаруасымен айналысады. Меня не было дома. Осыдан бір жарым жыл бұрын болған оқиғаны айтайын. Үйде балалар жалғыз болатын. Көмір әсерінен пештен түтін шығыпты. Сол кезде дабыл белгі берген. Балаларым тез арада есік-терезелерді ашып, бөлмелерді желдеткен.
Қазір елімізде 118 мыңнан астам қондырғы, оның ішінде мыңға жуығы бас қаладағы жер үйлерге орнатылған. Дегенмен тұрғындар оларды пайдалану барысында тым салғырт. Біз кеткеннен кейін жаңағы батареялар, сөндіріп тастау фактілері анықталған болатын, немесе өшіріп тастайды. Дабыл қондырғылардың пайдасы зор екенін жаңағы халық түсінбейді. Төтеншеліктер қондырғыларды әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға тегін орнатып береді. Аппарат пештен шыққан уытты заттардың қоспасы мөлшерден асса, іске қосылып дыбыстық белгі береді. Оны әркім сатып алып, өздігінен орнатуға да болады. Құрылғыны орнатуы қиын емес, оның құрылысы да қарапайым. Ғаламтарды немесе сауда үйлерінен сатып алуға болады. Ең қарапайым құрылғының бағасы 3,5-4,000 теңге. Елімізде былтыр 14 мыңға жуық өрт тіркеліп, тілсіз жаудан қайтыс болғандар саны 19% артқан. Соның ішінде түрлі нысандарда 90 газ баллоны жарылып, 30 адам мерт болған. Тұрғын үйлердегі 60 жарылыстан 15 адам көз жұмды. Жауапты ведомство тиісті рейд шараларын кешенді жүргіземіз деп отыр. Бірақ олар үйді аралап, пеш пен газ қондырғыларын пайдалану бойынша кеңес берумен ғана шектелуге мәжбүр. Объекті частного жилого сектора. Жекеменшік нысандарды ведомство бақылауға алмайды. Қызметкерлер рейд шараларында тұрғындарға газ қондырғыларымен жылыту құрылғыларын пайдалану кезінде бағыт-бағдар немесе кеңес беруге ғана құқылы. Үй иесіне ешқандай айыппұл сала алмайды. Министр қарапайым қауіпсіздік шараларын қатаң сақтап, мамандар кеңесіне құлақ асқан жөн дейді. Мәселен, осыған дейін тексерілген 2 миллионға жуық үйлерден жылыту құрылғыларын пайдалану кезінде 660 мыңнан астам ереже бұзушылық анықталған. Дарын Сағитов, Дархан Әлібек, Қазақстан ұлттық арнасы. Павлодар облысының Май ауданына қарасты 15 елді мекенде ауыз судың бағасы бірден шарықтап шыға келген. Ауыл тұрғындары енді ең қымбат тариф бойынша ақы төлемек. Бір текше метріне 294 теңге. Құрылысы 10 жылға созылған Май топтық су құбыры іске қосылғанымен сапасыз су ішіп отырмыз деген жұрт мұндай бағамен келіспей отыр. Суды кір жууға моншаға ғана жарайды. Ішсең ауырасың бұл суды. Ішуге ошен мүлдем келмейді. Орталық магистраль іске қосылғанда үйіне алдымен су тартқан Бекболат Қасенұлы онысына енді өкінет. Себебі суды тасып ішуге мәжбір. Оның үстіне 1 наурыздан бастап баға шарықтап кетті. 294 теңге дейді. Официально олай уже бекітілген тариф. Ол өте қымбат. Мысал қалсақ, Ақсу қаласында 100 теңге, 100 теңгеден артық. Ал бізде 300 теңге. Аудан әкімі айтсын келіп, халыққа міне түсіндірсін. Тарифке наразы тұрғындар ішуге жарамсыз су үшін осынша ақша төлеу ақылға қонбайды дейді. Міне бұны бастап су төлейміз дейді осылай. Басы су төлейм бе? Мен аграрданың ішінде осындай су бар өзімде. Құдығым да бар, моторым да бар. Сол үшін сен мына су ішкенде. Таңертең суға келеміз міне. Аяз болсын, боран болсын. Ішуге келсе біз де келеміз онда. Су ішуге. Ал аудан әкімі судың сапасы жаман емес дейді. Жалпы Павлодар қаласында жеке тұлғалар үшін судың бір текше метрі 50 теңгеден аспайды. Есептегіш орнатқандар 32 теңге төлейді. Жергілікті биліктің пайымдауынша ауыл тұрғындары үшін бекітілген тариф қымбат емес. Республиканский Нуринский групповой водопровод 600 теңгені сұраған. Бірақ та енді антимонопольный халықтың жаңағы жағдайын ескеріп, енді барын қарап осы тарифқа келді. Мен ойлаймын, бұл өте қолайлы. Дегенмен әкім судың сапасын қайта сараптамадан өткіземіз деп сендірді. Болат Аманбаев, Ерлан Омашев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодардан. Шығыс Қазақстандағы Көкпекті ауданы кәсіпкерлік саласында көш бастап тұр. Тәуелсіздік алған жылдары өңірде өз ісін бастауға бел буғандар саусақпен санарлықтай ғана еді. Қазір аудан тұрғындарының көбісінің күнкөрісі бизнеспен байланысты. Аудандағы өнеркәсіптер алыс жақын шетелдермен экономикалық қарым-қатынасты да нығайтқан. Көкпектіде көркейген кәсіпорынның бірі балық өнімдерін дайындайтын өндіріс. Мұнда зайсан мен ертістен ауланатын көксерке, шорта мен дұқыдан түрлі өнім жасалады. Экологиялық таза өзен балығының адам денсаулығына пайдасы мол. Сондықтан сапасы жоғары сүбе еттеріне ішкі нарықтан бөлек Еуропадан сұраныс артып тұр. Европа елдерінен сұраныс өте жоғары. Дания, Германия, Голландия мен Францияға жібереміз. Тәулігіне 3,5 тоннаға дейін дайын өнім жасап шығарамыз. Сүбе еттен бөлек өнім түрлері де көп. Балық зауыты өнімдерін Европаға саудалап отырса, Өрнек жауапкершілік шектеулі серіктестігі Германиядан жақында 200-ге жуық сүтті симментал сиырларын сатып әкелді. Тәуелсіздік алған жылдары құрылған шаруашылық қазір шығыс өңірде сүт өндіретін ең ірілерінің бірі. Жылына 1,5 тонна ақ дайындайтын серіктестік биылдан бастап межені 3,000 тоннаға жеткізбек. Алғаш бастағанда бізде барлық жоғы 500 сиыр, бас сиыр болатын. Енді оны сауып
қарқып сауғанда жоқпыз оны ол кезде. Енді мал сақтау керек болды, техникамыз да қымбат болды. Қазір барлығы 1200 бас, 650 бас саулады деп ойлап отырмыз. Ауданда кәсіптің өзге түрлерінен де көрсеткіш жоғары. 1900 кәсіпкерлік нысан тіркелген. Жергілікті халықтың дені осы салада жұмыспен қамтылған. Даму жағынан өнеркәсіп саласы бойынша ауданымыз облыс бойынша алдын қатарларда. Аудан халқының 5000-ға жуығы осы кәсіпкерлік және шаруа қожалықтарын қатарында жұмыс істейді. Келер жылы ауданда ірі кен орны жұмысын бастамақ. Туризмді дамытуға да табиғаты қолайлы болғандықтан ірі жобаларды іске асыру жоспарланып отырған көрінеді. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстан. Бүгінгі жаңалықтар осындай. Ақпаратқа қатысты айтар өтініш тілектеріңіз болса, төмендегі нөмірге хабарласыңыздар. Келесі кездескенше сау, саламат болыңыздар.